Нахали Шигамерлука. Эсер Мертрога Силет и вообще Олбезнек не только язвуче, не только шагир, не только публицист, он джемагетешник и седе. Он джемагетешник и седе, он трибунда. Он меня пикетлардачега, пикетлардатра. Мин сізге башта өзімдім халетім намат. Мені атаклы дедіпләр. Атаклы очень знаменитый деген сөз. Әбір де мен дұрыс тәржіме етсе. Шыннап та. Он дүрт яштан шиғырлар яза башлап, бүгінгі күнге қадар Құдай тәғаладан белгілі болған жанрларда ішіліп, 70-ке яқын китап шығарып, әм Құдай тәғала алдымда, өзімнің қолымны үрегіме қойып, әйе, Аллағы тәғала, сіңа зұр рахмет, сен мені татар милләт үшін ең керекті әсерлер яздырған мүмкіндік таптым, дейді. Менде шундай шаныш бар. Әйе, мен татар милләтіне керекті, ең керекті әсерлерін яздым. Ләкин олар халыққа керекті ме? Керекті. Олар оны өзләштірді ме? Олар оны оқыды ме? Олар ондағы саф шишме суын іштілер ме? Әгер де ішкен болсақ, біз мұндай халде болмаған бұрын. Бүтін нәрсеге иқтирам білен қарағанда, бізге татарға енді, бұл, дұратып әйткенде, идиот халден шығып, әйленшік сарық болудан тоқтап, яқыда, нәрсе болды менің білен? Бүгіннен башлап, мен бұ халден шыға башлайшақмын деген фикір керек. Оның үшін милләткә дұрыс диагноз керек. А диагноз нәрсе? Міне мен хажда болдым. 11 күн бардым мен автобуста. 12 мин шақырым, мен өттім 12 ил аша. Хәм мен Шаллыдан отырып кеткеннен соң, Мәккеге барып кіргенше, біздің Татарстан, Башқұртстан, Идел бойы, Дин бойлары кебек матур, бай, гүзел жерні тапман. Ол шындап та юк. Татар шеткенде ниет йо. Йо. Иш ой яз. Иш ой кыш. Иш ой жай. Иш ой күз. Бір қойда да йо. Нефит. Май. Ит. Сүт. Сулар. Шишмалар. Урманлар. Далалар. А почему вы тогда в таком положении? Если это действительно так. Да потому, господа, без иманнан киткан без. Иманнан китмесек, без узебезны олдав яшарга юранмесек, без мунды халда булмаган булырык. Әле болса безнең 20 ел имеш біз Татарстан суверенитет деген мақтану білен көкірек қағудан башқа, 25 ел, 30 ел ішінде өзі біздің ханбике біз, шөплікте, ғафу етігіз, бұқ арасында ятқан сүйінбике біздің қабірінен алып, сүйінбикені қазанға алып, қайтып, жерлей алмаған халық. Әм шоның үшін, өзінің бірден бір ханбикесін, өзінің хатынын, ир қолы білен Мәскәуге сатқан милләт, әлі болса, Аллаһы тәғаланда ғафу үтілмеше, ярлыққа үтілмеше. Біз неше рейтіп біздің иманлы болуымыз мүмкін.
Шуңа күре, менің достым Ахмет тамамлаған темадан башлап кетем мен. Мұхаббат. Біз үскенде, әбилер ауылда, әгер де бек ашулары келсе, біз оларын ашуларын кетірсек, ей мұхаббатсіз диярлар. Ей мұхаббатсіз. Мұңардан да зур суғу, ауыр сөз жоқ. Ей мұхаббатсіз. Йоқ, біз мұхаббатлі. Бізге Құдай Тағаланы берген. Ләкін біз аны өзі біз бергенбіз. Шуңа күре, татарының бүгінгі күреші сөніп барған. Һәм бу хәлгә төшкән хәлләрдә дә татарның көрәше озакка кадәр ул мөхәббәтне бездән тартып алынган мөхәббәтне кире кайтару өчен көрәш булачак. За возвращение отнятой у нас любви. Урус империясы татардан мөхәббәтен тартып алды. Һәм без шуны мактыйбыз. Бөтен нәрсә миңа сихри күренә. Яш үләннең яшел осасы, шита анаша күбекләнеп ташкан мине бай балайларының бакчасы, һәм өч көнлек айда алтын гүре, эңгер булып куйра, ак тынлык сиреннәрнең зәңгәр күзләреннән сытылып чыга җылап ятты. Үзең шатсың, ә кырфыңдә яш, мең азап канда бер савап, матур буласың, батыр буласың килә, газаплы күзеңә Мәгънәсез яшта күпме мәгънә бар. Сөям димәсәң дә син ярым, телде инде, йөрәгемне телде, сөюемнең ифәк канҗары. Без бергәбез, бергә булганнарга киң дөньялар бик тар тыйыла. Без очабыз, җиргә ак чәчкәләр безнең күкрәкләрдән куела. Сөеклегә сөйкем күктән иңә диләр, әйе, тик ясамыйк аңа ташлама, ах, ялгышлыкта кызганмыйкбыз. Мөхәббәттән бит язмыш башлана, мөхәббәттән бит язмыш башлана. Яшлегімнің ғамәл дәфтерінде жойылмас бұл айылы ұятқылық біз бірге біз серен көзлерінен сытылып шыға жылақ ұяқтылық. Рахмат сізді. Менің көп дұсларым мұнда йоқ. Мәскәуінің өзлерін бік ақылы кішіге саналған бік көп ақылы кішілері мұнда йоқ. Алар, әйе, Айдар Халим ол националист, біз националист түгіл деп, өзлерінің міндер үстінде отыралар өзлерінің үйінде әлі. Олар ұйлылар, олар шу қадар шиста, олар оппақ аққыш, әмен қорайған ма? Әлбәтті, әлбәтті. Менә шуңа күрә, әле милләт бергә булмый торып, бердән булмый торып, хәтта Казаннан кадәр, Чаллыдан кадәр кешеләр килеп өстәлләр өстәленә, мин әйтмичә су да куя алмаган милләтнең киләчәккә барырга хукы бармы? Өстәлебездә суыгыз бармы дип сораган кеше юк. Кичә монда күреп уйылдык. Чәй içтегезме дип сораган кеше булмады. До какого уровня можно опуститься? Мин бит сиздан чай сурамин. Мин сиздан ул сөзле сурамин. Шул кадар яратам мин сизне. Агар да мине минем китапны ашып караучылар да юк. Курыкмагы сул китаптан. Мин сизге жер юзунда булмаган китаплар алып келдим. Бу милләтләр язган китап, бу миңа җир шары буйлап килгән милли меңләгән хатлардан сайлап алынган мең хат, тысяча писем. Җир йөзендә мондый китап юк. Мин бик дип әйтмик мин сезгә. Мин бит сезне мине мактагыз дип әйтмим. Мин сездән шушы китапларны укып, Нишек итеп татар милләтенең яшәгәнлеген күрсә күз алдына китерсәгез иде. Бу кешеләр, мин кеше бер кашанда аларның хатлары бу инде савыт булды мына. Бер кеше дә алар бу ал язган хатлар китап булып чыгар дип уйламаган.
Һәр кайсы кеше, һәр кем үзенең кайгысын яза. Үзенең уйлаганын язган. Һәм аларны бергә чыгарганнан соң 1950-нче еллардан 60-нче еллардан бүгенге көндә рәхәтле татар милләте кичергән кайгы зарларында. Һәм аннан чыгу юллары. Монда нинди генә хатлар. Америкадан, Финляндиядан, Литвадан, Латвиядан, һәм башка илләрдән, һәм башка илләрдән миңа килгән, аларга минем хатлар киткән кашандыр, ләкин миндә алар калмаган. Көпесен саклап булмый хатның. Мин буларны яндырырга дип миш кашына утырдым мен чагы. Икеш капчык хат. Миңа тавыш әйтте, аваз. Нигә яндырасың? Алар бит милләткә кирәк. Һәм мин 500-ні 184 мін ақша тауып шушы қатларын шығарды. Әмінім милләтім ана ашып та қарамын. Скорабыз. Тол баласы талқа өтті. Мұнда мен сізге шынан бәлекей ғына бір өзігі қисым келе. 22. Нинди ул сезгә кирәк китап, ни кадәр кирәк китап ул милләткә. Кискән саен үсә торган тал металл. Монда 22 микән кичкенә генә хикая бу 10 ел язылды. Бу елга буенда төште беренче тапкыр. Кызым белән, бәләкәй кызым белән минем монда бик якын кешеләрем бар. Гафу итегез, әйтергән хамын бер нәрсә, кире кайтабыз. Худай тәгалән төшкән бәрәкәт дигән төшенчә бар. Бәрәкәт. Добрые, изге аңлыйсыз сез. Кем аңламый сорагыз, чөнки аңламаган кеше калмаска тиеш монда. Бәрәкәт. Менә мин бүген әле татар җәмгыятеннән Фәрит Мөхтәсәр итәкчелек иткән Мәскәү татарларының җыелышында утырып чыктым 2 сәгать. Мин алар аша Мәскәү татарларының итәкчеләре белән таныштым. Һәм мин сезгә буш килмәдем. Кичә без көне буе монда дип әйтергә мөмкин, татарның ике бөек кешесе белән без мин алып килдем. Ул миңа Худай Тәгалә бәрәкәт бирде. Менә сезнең белән алар белән очрашу, сезнең белән очраштыру мөмкинлеген бирде. Бәрәкәт үстенә бәрәкәт. Әгәр дә Худай Тәгаләнең бирәсе килсә, юктан гына бирә дә куя. Көтмәгәндә генә мин моның белән танышам. Ул мине моның белән таныштыра, ул мине моның белән таныштыра. Әй, менә дигән бердәм кешеләр. Һәм менә мөмкин булса тагын бер мәртәбә җәмәгат минем белән килдерчә, кайбер кешеләр бунда белмәгән кешеләр бар. Минем белән килде татарның ике бөек баласы. Ул рус теленең татар нигезләрендә, татар нигезеннән татар теленнән туган сүзләре турында, рус теленең механикасы турында, автомеханика турында гына әйтергә яраса, ул безнең Нурмөхәммәт Хөсәйенов дигән якын дустыбыз килде. Рухы тагын бер мәртәбә күренмисең халыкка, залга, бөтен кешеләр дә сине кичә күрмәгәндер менә. Кичә сирәк китабы сатылды бер алып килгән яңадан мөмкин булса бу мәсьәлә яңадан кире кайтырбыз. Шул ук вакытта тюркский, татарский, корни ет русского, итальянский языков тиган инженер килде хаза чаулыдан ул Насим Сахап, Насим Туган күрнегез әле. Кичә әйтергә бирмәделәр, кичә булмады, мин сезгә бер важный фикерне әйтәм. Бу очраклы нәрсә түгел җәмәгать. Берәүсенең рус теленнән, татар теленнән чыкканлыгын, икенче Европа телләреннән иң нишкә саналган, иң милли, иң музыкаль тел саналган итальян телендә татар төрки теленнән чыгуы турында китапны язылуы, ул очраклы хәл түгел. Ул безнең төрки кабиләләренең кашандыр тынакян ярларыннан, татар бугазыннан тарихта ике тапкыр булган бөек күченешләре, чөнки безнең милләтләр күчмә милләтләр, күчмә халыклар күчә-күчә Европага цивилизация иткән вакытта итеп, Европага ат күрсәтеп, дога күрсәтеп, дога күрсәтеп, һәм чалбар кидереп, шаравар, бөтен исем, без татар халкы, бөтен Европаны яңа исемнәр белән, төрки исемнәр белән сипләп, үзебез шуның кадерен белмичә, 20 гасыр яшәгәннән соң 20 столетий, күктән Худай Тәгалә төшерә шуларга аны.
Менеш нерсекейде. Түгіл бұлайғына слушайлығына Насим Чахаев тұтқанда, шу китапны язған тұтқанда, Нұрмұхайлат Сайынов шуны язған. Юх, Құдай тәғәлі бізге тағын бір мәртебе кесе түршіра. Өзіңіздің авторитеті ғызны, абыройы ғызны біледізді. Зор рахмет туғандарым, мен қуанамсын бәш ашуға. 20 кішіде ол шуынды зор күш, әгер далар бірден болса. Бірден болығыз. Бірік бір-біріңізді сүйләшкенде бөлмегіз өтінем сізді. Міне шушы, шықынайына хайке әнерсе тұрында. Қойын, іскен сайын үсе тұрған тау метал. Туған үлеріне қайтқаш тау баласы Тәлхауддиннің томырына бір яуыз бәнде балта білен шапты. Тау баласы Тәлхауддин әнесі білен саяхатке шыға отты. Қайтқаш. Өлдім деп ойлады тол баласы болта хужасының қолында тербеліп барған жайға. Ол енді әлбетте бізді яратқан үй бар. Толны кескен. Мен Тәлхауддин біттім болай болғаш. Йоқ, біз өлмедік, біз есен деді тол баласының жылға өзенінде кесілуден қисан қалған түбі тамыры. Тәлхауддиннер нәсілі өлімсіз нәсілі ол. Өлімнен қорықмасаң, ирек қорықсаң құллық деп ауаз салды кімдір. Дұрыс айтады бістәділер башқа тауы балалары. Әйе, Тәлхауддин шынлап та өлмеген екен. Қойтыса не көзі білен көрсін, кесілген жерден аның орнына бір, біргіне түгіл екі, екігіне түгіл үш, үшкіне түгіл мен тауы баласы Тәлхауддиннер өсіп шыққан. Мұндай хикмет тау балаларын ғажепке қалдырды. Олар бұл хақта аталарынан сұрарға болдылар. Кескен сайын өсе тұрға біз мәңгі өлімсіз міні деділер олар. Баптыра. Әйе, біз мәңгі өлімсіз. Біз тау метал. Біз тау татарла. Деді ғұрур қияфет білен тау ана. Біз шынлап та тұмыштан өлімсіз олым. Анағыз хақ айта, біз кескен сайын өсе тұрабыз, кескен сайын өрши тұрабыз, деді тау ата көкірегін керіп. Жер шарындағы барлық елға, шешіле бойларының дымлы, бәрекетлі туфрағында біз өсу, өрши үшін яратылған біз балалар. Біз кесілген жерден ғына төгіл, сағынудан жерге тағылған көз яшынында өсәбіз, һәм өсәшәкбіз, деп үстеді талана. Олар қуанышларынан қолға қол тұтынышып, төгәрек көл ярында бейділер де бейділер. Рахмет сізге. Әр күні кешкіні шушы китапны, ны китаптан біргіне кешкіне хикая ол 3 минут. Балам татарша білмесіне оқысаң, ертен екінші болу ойланашаң. Шынки туған тілінің өлімсіз музыкасы кірі. Хәтті сенің туған, өзіннің туғаннан туған балаң, туған тілін білмесе де, әгер де ол Сүйінбике деген журналыны көрсе, журналын тышылған ғына, қозан ұлтларын көрсе, құраны, сұн бейт бұл хатта біз шығарған матбуғатының есімі ошағына да татар милләтін тәрбиелі болға. Неге біз шыңа 150 сұм 200 тәңке қызғанабыз? Нешілеп біз өзіміздің матбуғат турында ойламыз? Мәскәу татарына қиын мұны 200-300 тәңке ұқшата бол. Шынки хаман шо, деген мен айтқан әйбір. Әр кім өзі бейік, әр кім өзім білән, әр кімнің шығалан, әр кім фәлән. Яры, ташлары басты, ташлары басты бізіне. Биш ғасыр ташлардан езілсәң, таш көзіннен жандай шәшіреп шығып, әйтіл әззәт екен біз есен, біз есен, біз есен. Жемірділген шәрі қазансыман, атыларға әрәткәтсілсән, жәһәннәмнән қабат көтеріліп, әйтіл әззәт екен біз есен, біз есен, біз есен. Бізді талап алар байымады. Қайыр сұрашылар сен көрсән, біз хаман бай, шынки татарымыз таңынан тұрып үшілі, біз есен, біз есен, біз есен. Мен сізге айтырған қамын, бұл кітапның авторлар арасында менім Вильнюста шыққан книга пішәлі деген кітабыма бік яқшы озы жазған Михаил Сергеевич Горбачев. Мұна адамдан оқаты бар. Қам Шаймиевнің мұнда екі қаты бар. Менің 60 яшыма өткергенде Тинчурин театрында
концертный алып баруши актер Россиянын халык артисты Айдар Хафизов. Хатын укыды Шаймиевнин. Менен залда хатында утура Венера, балларым утура. Нерсе айтырга сул Шаймиев менен мактап бий. Мен айттым, жамагат, чындап да биздин Шаймиев шап жигит бит. Мен аны сууга турам, ал мени мактап тура. Танкитте турам. Мен бизге, һәр кайсыбызга, бир-бирибездин кемчиликтерин кеширип, бир-бирибездин яклыгын саклый берек. Кимде жок ол киши? Менде да бар, сизде бар, бизде да бар. Бизде Алла бендеси. Шуңа күрә җәмәгать, сизгә сез ял итәргә килдегез. Ял итәргә килдегез. Мин сезгә безнең кызлар дигән кыз карагыз. Аңарда минем мөхәббәт шигырьләре булар. Булар карагызның сурәтләре. Сез ачып карамагыз, үзем ачып күрсәтим. Ну, татар кызларының матур икәнен карагыз. Карагыз. Мен сізге бір-екі шығыр оқиым. Білесіз ме? Татар характері торында біздің татар характері. Міне Хасен Туфан татарының бүйік шағыры. Бүйік шағыры Хасен Туфан. 10 жыл тұрды ол түрмеде. 3 жыл шамасы болды. Ол сүргінді. Хәм қайтқаш 56 жылда Қазанға, 55-56 жылда Қазанға ол шақ тығына ғымыр ешәді. Аллаға шүкір, ижат етті, халықны қуандырды, вафат болды. Хәм мен оның өзіне барғаш, Қармәт деген ауылда Ақсубай районы, келіп күру білен өзіде кім болмаса, татарсында болсағыз ерінмәгіз. Ол ерақ түгіл. Барып қарырға мүмкен ол шақты бай музей. Хасен Туфан, кіру білемін ашынды язу, мен әңхәрсіға оқырмын, әм мен әш ұшынды шиғыр язаға насип етті. Сіз қарағыз. Татар халқының, Яуыз Иван құл еткен халықның ұлы, шушы Яуыз Иван халқын яқлап күрешкен, әм шы Яуыз Иван халқын яқлау үшін, японларға қаршы өзін тұп етіп атуларын, өтінген, қат язған болған ФСБ-ға, яғни КГБ-ға. Хәм көресін шуның үшіндір, 70-80 жылларда біздің қайбірлерімізін аптыратып, диссидент есепленген Хасен абыға СССР хүкіметі екі тапқыр қызмет Қызыл Байрақ ордені білен берді. Ол бұл орденлер бек сойлап қына бүтін күшіге де таратмайлар, есіз білесіз үлкі күшілер. Міне шул тұрда мезге бір шығыр оқиым. Иске қарметті Хасен Туфан музейінде. Шиғырда жемағат, нәрсе, шиғыр ол не төгіл. Біз қабылға итабыз шиғыриетіні еш қына риф бұлар яңғырашында. Шиғыр риф бұ төгіл. Шиғыр антириф ма. Шиғыр ол анда бұларға деш күтілмеген фикер, күтілмеген поворот. Если бы знали, из какого ссора рождаются стихи, кто это написал? Ахмат. Анна Ахматова. Рахмет. На интеллигенция. Бізді қалы оқыған қалы. Мына көңілі бейт ол. Анна Ахматова айтқан, мына шушы тұрда бір шығыр. Ескі қарметті Хасен Туфан музейінде. Президиумы Верховного Совета СССР. Я обвиняюсь в основном сочувствии к японским самураям. Прошу вас, как одного из лучших сыновей великого народа, направить меня на самый кровопролитный участок войны, дать мне поручение, требующее неминуемой смерти, одевшись в гранаты, броситься под военную машину самураев, направиться в торпеде рулевым в сердце вражеского корабля и взорваться или дать подобные целесообразные поручения, чтобы спасти жизнь многих. 11 августа 1945 года Хасен Туфан поэт. Мен нәрсе деп айтырға тиешмін? Сіз нәрсе айтырға тиешсіз? Мен һәйбәт улың түгелме, құдіретлі империям.
Түрмәңнән тәхтің алдында шал баш қайымны ием. Мин хәйбәт олың түгілмі, и шамлы империям. Түрмәңнән тұғырдан тұғыры құлыңны көрші дием. Меңа ат қалдырмасаң да атың боласың келе. Меңа хат яздырмасаң да хатың боласың келе. Сіңе болған мұхаббетім жан шитлігімді күйрі, сенің үшін әзір өзіме ясарға хира кири. Арық гәудемні оқ итіп, құрдыртта сен пушкаға, аттыр мені күн шығышқа, самурай япошкаға. Ясат менің самурайыны издіре тұрған бәләк, илдәшлер ғымырын сақлап, мен ғына болым хәләк. Бәйләп гәудеме тұташтан, гранат бәйләм-бәйләм, шартлатым самурайларының құйы жерін сайлап. Торпеда роли бойында мина болып минаңа, шартлатып, душман карабын көрсәтим шы дүнияға. Музейін көрген сағатта, диссидент ұстазымның көз яшымда болып оқим, диварда хат язуын. Туфанша нишке кинея, туфанша яшырын сабыр, бұ хатқа 30 жылдан соң орденлы болған шағыр. Бұ хат көзге көрінмей ме? Төгіл ме бірер ялғыш? Ялғыш төгіл. Хақ, татар хақ, хақ бізнің шынды язмыш. Әзір сізге, мен өзім қияр ол әбістім. Сәні білесі ол шығырды мен сізге бір шаян. Мен шаян шығырлар көп. Менім бір неше бір 5-6 том шығырларым бардыр. Ләкен мен бұл дүниядан шығырында танылмыша, әм прозымда менім ижатым бей алмыша кетер. Мен әні білем. Ләкен ол әбісті Құдай тәғілі біз татар мәктебін аяққа бастырсақ, татар мәктебі бұлмай тұрып біз татарын аяққа бастыра алмайша. Иллюзия арнығыз. Әгер де татар өзінің ғайласында болса, өзінің баласына тирен білім бермесе туған тілде татарның келешегі жоқ назначны. Қайып назначны. Шуға көрі 5 татар, 10 татар, 20, 30 татар, 40 татар ақшаны жидық та, 2-3 мүнгінен 120 мүн тұтабыз 3-4 оқытушы, бірсі математика, бірсі физика оқыты, пажылау үсті үйді. Максим Горький, ұнытмағыз, бір ғана класс білімі де оған. Но. Максим Горький. Мені шыңа көре, мен сізге әй башлаған ем. Ауылда өстім мен, ауылда өстім. Әгер де менім қалғыз соғыштан соң 50-ші иылларда Хамит Ауыз деген абзы фронттан қойтқан инвалид, неше кеті болан үшіләген қарабышшы математика. Үйәзі деген кешікіне елғаны бұл. Онда бұа, онда балықлар, Онда тегірмен дүпілді әпшілеп тұра. Шында қозлар, шында бүтін біздің ревнус өсе, әм шында еме қияр, қауын. Соғыштан сың, аны бұарға ұлып, бүші математика ұлып, бұарны сен бұлып, үшлетіп қара. Иуат, мұна шында мен әгер де колхоз бақшасына бір тапқыр күніне бір екі мәрте түшмесем, мен түніне ұйықлай алмайдарым. Қиярын ұрламасам. Мен ғумен, Ол мен қияр тәхен кишір де, ол бек татар шәрік материал ұңыраған сөзді ол кишір. Кишірінің екінші бағынасы да бар. Ну, үшті, бары бір нашар нәрсе төгіл. Менім шай. Қазір, әгер де кишір болмаса, әгер де мен кишір ашап ұсман болсам, афу етегіз, тегі шу ашылар едім шай, бұ кәдерлі ақылы болмаған болар. Шынна бәйтәм, балларығызға мүмкін қадар кишір ашатам. Мүмкін қадар, ләкін Тишіп әкеге. Ол шул қадар каратин, шул қадар Құдай тағырын түшкен күш. Бола қызың ақыллы, өзіңізге берілгендігін иманды боласаңыз болуын тілесеңіз, бола қызға ашатығыз кешір. Бисмиллахи. Ол кешірді мен көп машадым екен. Бүтін ауылының, бізді бейт, яшшен шеш білер ет отарды. Шеше башладылар, әлі мен өйлім қайыртығы ферма кешірі, бәлкі мал кешірі болғанда, сары кешірі. Но менім ауылда кім кешірі шықса, бүтінсі списықта өзім яз алмасында списықта бар. Мен күн сойында барып, кіріп шығам. Хатта мен мәктәпке түшкенде, бірінші қасқа түшкенде, мен бір ой ярым киімім маш барға мәктәпке бір ой ярым сұңғап түштім. Йолан аяқ барды мен қуарысында бірінші тапқыр мәктәпке. Мәғмұр апа келген мені еміш класс язырға оқырға. Әмен қақ раз тұпсада отырам кешірді. Өзім қараймын. Сұрыр апа,
мен сұрапа, әлі балағыз бек кешір яратайын. Не айта шылайын, но күні түрі кешір ашы мені болып. Мен шыма көрі, әм, қияр. Қиярға мен көп түшәдір ем. Мені мұнда бек яқын күшім бар. 15 жылап көрмеген, менің ғыммен ұ Мәскәуде, Мәскәуіле менің язмышым байна. Мәскәуде оқыдым ұзы уақытында, литературный институтта, юғарада курсларда. Менің мұнда екі туған абзам, Рим Султанов, Арсланулы оқыды, бітірді. Академия, Темирязов есімді академияны, оланда кандидатлық яқылады, оланда лаборатория мүдері болып үсті, аның тұрмыш іпташы, ол енді өлді өлгәніне бір 10 елден артық тұрайым, аның тұрмыш іпташы, Найма ханым өзі Нижгар яғынан үш көл қызы көрінегіз әмінкен болса. Мұна мені тыңдап отыра. Әйдәңіз енді. Мұна шынды дұсларым, бәрекәтті дұсларым бар, туғанларым бар. Әм сізге енді қар шушы қияр шығына қойды. Түш уақыты, көлеге түз, сызғанып балықларыны түштік қалқыз бақшасына біз қияр қарақлары. Үйен күләр шадыра өлән сайладық позиция, ел ұмса итәк астына 35 қияр сия. Қайтты разведка жеткерді қарауылшыдан кенен, Шарижан қарт намаз оқи Мисыр мақамы білән. Яратамыз біз бабайны біләміз шамасында, бешкіне орап кетеміз беш уақыт намазында. Изу ашық біл бола ол бұсаң да бұрш бола, командир бармақ шартатая башладық бисмилла. Шу ұшабыз пластунша жерге тірәп көкірәкіне, бізні шулай шу ұшырға бабай өзі үйретті, су білән құяш бабай сауымы әй қияр туған, сүйіклі құш істеріңіне кімгіне есінап туйған, пішінген туфрақ, яшыл жил, өтерәт араларын қойнардым, яш қияр тәмі әлләнәсілер. Ей, қияр, бұлды қияр, үстен бірме шулайды. Қорасалар, Шарифжан қарт, малайлар дейм, малайлар, балуындыры тауға туры, қорамы алдын артын, егіребіз, егіріп болмай көйебіз, зүйклі қатын, шарт итті нәрсе, шарт итті командиріміз мен жән, бізді озып, мініп кетті жиденше тезлік білән. Шәшінді бар қиярлары, қоян мәлі қуалы, өкіре өз тұқтаусы емшақ жерін уалы, біз күләбіз, егіребіз, тағы бірін шарт итті, ләқәуле енді күлмәске мен ада шырат жетті. Үттіріп алды міндәрін ұтыра тұрған жерінен командирінің өзін ұзып, ауылға қайтып кірдім. Кеш мен ат қонасында әріні қас жиылмайған, мен жан айтты дұшман бізге химик құрал қолданған. Патрон орнына ол тұз құйғанда қыл құйған, тұздылат медикамдар қызы өсе бір деген. Қайттыр разведка шалтырап, енді қолайдан шалбар киген. Кеттік бабай ақшам ұйқы Мисыр мақамы білен. Рахмет сізге. Шәшкелер үстінде толқын рәші, шәшкелер тыныла көлсін. Мен олам, жилдай ұқшасам, бір өзімді, хаман бір өзімді. Сын сайрам ашық ұшқай, көңілім түші, мен бет яшли хистен бүгілдім, бір сандуғаш, кішіге таму ұқшасы, ұфықлары янса ғымырдым. Шанғаммын, енді тұрнақ етін, ерта-ерта кәсіні ақтарып, язмыш құшқан имам түбінде көмәм сенің сүйу хатларын. Ақланмаған үмітімні көмәм, жерістіннен үміт жүрмәс, хатлар шырыр, сүйем сөзігіне, ол ялған болса да шырымәс. Тұмықланып көмәм хатларыңны, бармағышларымнан қам тама, қиянатың сенің өзіңнен зор түгіл, сені сүйем мен ит сен тантана. Шықны ярып, ялан аяк келем, қойы сарут, белден белерлік, қартлығында сүретімді көріп, танышырып. Шиғырлар көп ендалар. Шиғыр ғымымен, шиғыр есен болғанда халық ешейшек. Сіз, әгер де татар милләті әм аның келешегі тұрында проблем білен бұрсылсағыз, әлбәттә шушы Нұрмұхамәт әфәндінің, әм шулай біздің Нәсим туғанымның, әм қоршыда отырған біздің көрініклі милли хәрәкәт жетекшілеріміздің бірісі, біздің Мұхаммәт Менашовлар білән, оларның әсәрлерін, оның тоже шулай китабы бар. Оқымыша, һәм шулар арасында менің бик сәйіргіне яңғыраған Хун Вей Бин деген әсәрінің оқымыша бұл хәлден шығып болмайшақ. Сіз Хун Вей Бин әсәрін оқымай тұрып, тілейсіз бі, сіз тілемейсіз мә? Бұл қалдан шығалыңыз.
Мен ураманымда ол бұл оталайында іш романнан тұра. Онда бүгінгі татарының бүтін шерлері, лекен образлар аша. Ол бек ауыр китап. Уақыт-уақыт анырғытасы келе. Лекен барып-барып аласын, сүнке оңарда иман хам нұр бар. Шул китапны оқымай тұрып, ондағы білімні һәм керектілікні алмай тұрып, татар милләте тілім ол тілемін бұл хәлден шыға алмайшақ. Көпме біздің балалар орыс тілінде оқимыз деген болып, өзлеріне өздері зиян салып, ятимге, тіл жағынан ятимге, һәм дилетантқа, һәм әлі мына сөзін ұнттым, яраланмай, контузия. Контузиялар рус тілі аша. Рус тілі татар тілін өстірмәді өтірді. Шынки біз рус тілін керегінше педагог дұрыс қолланмаймыз. Әгер де татар баласы татар тілін білгеннен соң рус тіліне көшкен болған халде татар милләте өскен болар еді. Ләкин бұл рус тілін татар тілін бітіру, һәм шулай рус тілін өзінде бітіру бойынша бұл шундай бір теория. Шуңа күре татар милләте өзінің туған тілінен башқа әдәм һәм зат бола алмайшақ. Ул әлі мен яздым, тәмамладым китап, мен ол атадым аны, ол шықмаған әлі, оның есімі жүгіріп кінәләй қайтыр жер түгіл. Мен болдым Америкада 2 ай, 11-ші елда. Һәм мен қайтқа жайттым. Яздым мен бұл китапны язашақмын, қашан шындай тілегім бола. 4 yıl yazmağan ben ana, imna men bultır utırıp ana, yıl boyu diyarlık yazdım. Şunda men anladım, tuğan tilinin ne kadar важный, ne kadar mühim ikenligine. Hem hatta New York Times'ta gazetesinde 14 milyon tiraj bilen, 14 milyon tiraj bilen New York Times'ta Kanada profesörü Ulmstak degen hanımının "O pользе того языщи" degen zor makalesi basıldı. Ол екі тілді оқуының, екі тілді фикірлеуінің не қадар кішінің тазалығына пайдасы тұрында докторлық яқылаған. Яғни шері сравнительный грамматика, туған тілі айтек алма. Айтек, ну, мұна, ну, язып болам, татарының олы, татарының олы баласы язушы бола алама, әгер де ол қырға яқ деген сұны татарша білмесе. Яры сараканошқыланы біле. Сараканошқы. Ә татарша қырға яқ деген сөзді білмесе алмайсыз болған. Юк, конечно. Музыкстан шулай. Біз тілге бары тек беребіз коммуникативный заряд. Имеш, аңлашсақ ете? Йоқ. Тілінің бірінші бұрышы аңлауғына түгел, ол через эстетическое восприятие воспроизвести язык. Біз шуның табыз. Шуңа көре? Шуңа көре. Татар милләте туған тілінен башқа бір қай бар алмай. Агар да өсесіп келсе. Әм тоғын не айыма, нәрсе ұқтаған екен қаркен атқан ұнтылат, айы, шушы китап. Шушы китапта ол ханым нәрсе дейді. Ол ханым ашқан болезин Альцгеймер бар, дейма. Ол текшірген 400 ғойләні, 400 кішіні, қорт кішіні айыма. Альцгеймер білен шерлеген, һәм шерлемәнлеріні, қортларын шағыштырған да, туған тілді сөйлешкен кішілерінің, екі тілді сырымды грамматика оша ішілеген кішілерінің Альцгеймер білен шерлеуінің 5 мәртебе кейін болуын растаған. Ол уникальный теория. Уникальный. Біз ама өзі бәсі аштық. Вил топты, онда Америкада ол мәселе жеңіл бетті. Біз шуан күрі, дұшман күріз Американы. Әлде ол бар алды дүниеде. Демағар. Әгер де кімдір Американы хұрлы екен ойлап сөйлесін. Әлде ол бар әлі дүниеде. Мен шыны көріп айттым. Ондағы елмай өмір кімді де ең. Бұл тек Американ яқылара, менің емді ол нұрдасы етмей менің мақтауымда. Объективный. Ол объективный. Ондағы елмай ең. Ол шынды елмай ең. Сені 27 ел күткен. Әм шанасын сен аға? Шанасын. Әні көйгіне, ол кебетлерді, ондағыларын бір-бірсіне болған жайарулары, ола бір-бірсін шуық қадар, мұна біздің татар ауыл жұлайды біз өскенде. Біздің кәрікәлі ауылында кібік шуық қадар шаян,
Шул кадар тирен ақылы, шул кадар ғады, шул кадар бір-бірсінен күлген, ертең әкет шығарыла қарда бірсі-бірсінен, ол бүтін татар ауылы шын дейді. Қазір біз кеттік аннан, мұна шуша әпиет Америк китабына кері қайтып, мен икай болып, бір тапқыр тәмәкі тұтқан қатынны көрдім, біз анда велінің олы Султанға машиналарға барған едік. Ялғышмаса 37 мың долларға олар аңа бек күшіл машина алдылар. Бір қатын пішмақта шында яшикіне тәмәкі тартып тұра. Яшик қашында, құм яшик қашында, ол ярый мүмкін. Абылай орамда мен бір исірік, бір шыша көтерген, бір ішкен, бір тәмәкі тартқан, һәм бір тапқыр машина тоқтатқан милицияңда кіп ұмвыды талантығаннар, документ проверейткен, паспорт сұраған нәрсе. Мен шул қадай иранып кеттім Америка, Вашингтонға барғаш, менден паспорт бір қайда сұрамылар деп, Россия тұғыл бұл деп, паспортым ұнту кеткенмін Принстонда. Нейді крупнейші зор гостиница айымы Александрия қаласында. Мұның білән іші біздің деп сұрайлар. Ну, поэтті не айта, мен айта, ол ане поэтті немножко с ветерком дейді айта. Он пусть говорит, если он поет на ком, на татарском, пусть он читает стихи на татарском. Мен татарша оқыған біздесі әлі. Он поет, пропустили. Без паспорта. Оларын тарихында бірінші тапқыр болған екен бұл. Мен әшінде тартып тұра қатын. Келем. Езі чоқшында. Айтам бұл Россия. Айтам, здравствуйте. Здравствуйте. Откуда? Из Тулы. Тулыдан қатын келген үш жүзді бері. Тәмәкі тартып тұра. Бізден келген халық әлі қайын көрініп тұра. Он юзу шошайдан кәкелер. Мен әлі күліп айтмейм. Мен әлі байшта сөйлеген сөзге кері қайтам. Яши білмәу біз-бізді. Бұл қадар жер. Бұл қадар солар. Бұл қадар байлық. Татар жерінен 5 миллиард тонны нефет беріп, татар баласынан автобуста қолынан 10 тәңкені тартып алған елінің келешегі бәқіті бар ма? Конечно, ек. Татар, ек, бала, милеті де мұнда важны төгіл, бала ерден көзін ашмаған 17 тәңкені бізді сізді 50 тәңкені тұтып автобуста. Нинди иман болуы мүмкін? Әм ол бізді бірші бұй. Біз аңа елінде, шынке біз өзімізді идиотик қалға кірдік. Мен сізіні ғарландырасым кілі, шыңын амын сөйлемем. Мен сізіні ұятасым кілі, ойландырасым кілі. Хәм, тоғын нәрсе оқиым екен сізге. Айтағыз, құлмақ жағызлар. Менің өзіні өзі туған шығыр, Әм Мұстай Кәремнің, әм Хасан Туфанның, директор Сипат Хакемнің өратқан, әм менің ұққан шиғыры «Құлмақ жияқызлар» әм менің бірінші мәртебі Айдар Халим болып шыққан шиғыр. Менің есім бет Борис, сіз білесіз. Паспорт бойынша әм Борис, әте құшқан. Борис, ұршылмағыз, орыс сөзді өз, барыс. Ақ барыс, барыс ол, ел барыс. Біз обычный орысқа береміз де, орыстан келе аламыз русша. Нефт деп. Ол нефт деп, шын есімі нефт. Ол бізден көшкен. Нефті. Қар біз еліміз татар нефті. Татар нефті деп әйтірге. Но бұйты ол орыста қызық бұйты ойыма. Ола бұғаны басып ала, еме. Ола бұғаны басып ала. Александровский деп Ахарфин жеңіл айты. Ауат, ола бұғаны орысша айты әлмені кәк. Ела бұғы. Не кәдер Әйтәлмейм, нешік шул қадар бұрға мүмкен. Қабақат. Қабақат. Елау. Бүтін дүниясы шушы. Татарстан бұлап өтігіз. Қашқа деген. Елға бұса Кашкинка. Қаны үстеға шуршы қайлары. Скин үстесен, Мензеле Мензелинский, ола тоже орыс сөз екен. Мензеле ол, елі тұрын деген сөз ғарапшадан, Мензеле. Мензелинский, ол орыс сөз өрі. Бүттін Европа, бүттін Россия,
Türkî sözler bilen. Hem buna Nur Muhammed'in sözlerine hem bizim atamalarımızga Nesim'nin yazgan kitaplarına doğru gelip gelgen halde, aytman halde. Yarar mı sizge? Aydağız kılmak ziyah kızlar degen şuşu şiğir ayı men bir kimge aitmedim. Kozağutlarında Kozağutlarında şiğir çıkıp bara. Yok, bulay. Eğer de kızıganın tarihi kızık mıydı? Мен екінші курсын бітірем, журфак, Қазан университетінде. Лобачевск кітапханасында мен бекер отырдым, кітапханада отырам. Мен ең соңында мені қуып кіртеді, қуып шығаралар. Ең соңында ол кітап үстінде отыру, оның енді ол сирек, ондағы ең көңілді, ең бақытты минуттарым мен сол Татарстан кітапханасында Лобачевск уақытында өткерген минуттарым болған. Әйе, шынан шығам, тәмәктер тұрған екенінде қарасам. Халиф абай Курбатов деген фән докторы, ол менен де күчлірек біләш, мен шықтала білешім ашып қана келедір. Мен бардым да, мына тәмәктер тұрған, ауыл оқып ята, нәрсекелер ағаш түбінде. Әуелі үшін мені біле, біз оның білен профсоюз ұйымындағы оқытушылар жұртында, хәр оқытушылар жұртынан татар оқытушыларын қуып шығарып, онда қазір синагога, ол бинада. Мына шунда мен ойнадым театрда, мына шул театрда. Біз әнді бірге ойнаймыз. Ол қатынынан айырылған ерлерін ойнай, мен е оның әнісін, е әнісін дейді. Ол айтты, бәріс не қалылар? Нәйтем ерісі, Халиф абзай. Мұна сенің шиғырларың ұшы мен әді, ләкін есімін ұша мейді. Мәйтем, мен өзім де ол түрді ойлап қарағаным бар, мәйтем, әлбәтті, милли шағыр некәк бәріс бұл алмай, шынки біздің білет, оны қабыл ет әлмей. Барыс деп айтсаң да оны қабыл етмей. Әйе, қазір, сенде, не әді, мұна, мәселен, Айдар, мен үгіріп күрәм керек кітапханаға, олам сөзділіклер есімдігі бар, зор деген, имен Российской Федерацияында, Россия, СССР, зволик имен. Қарайманда татарда бар, башқұртта бар, қазақта да бар, түркі халықларда бар, Айдар. Айдар, әлбәтті, башқа мәңділері бардыр, мен сразы көргені бұлай еді. Бідір өә, айтам, мен ашап бұлай еді, бідір өә. Көдір әлі, айдарларын ұлы. Не айдарларынасын, не бідірлерінасын деген сөз. Екіншісі, предводитель, войск, предводитель, ну, тоже әзірек кілі әвәлкі, мен атуыра келедір, сөйт-сөйт. Мұна шулай тұрып, мен бардым да, Қазанұлтарына кетім, Қазанұлтарында менім сентябр санды, бұл қырыс, июн ойлары. Қазанұлтарында шиғырларым шығып барақ, Талиян мұны, Әм шушы қылмақ жия қызлар. Қарсыға ұқия шақ шығыр. Ұтыра Нұрия Барыстан, бек зор-зор шағырында. Неші қалдар бейті, мәне шырай ғабызы есімін өзгәртірге айып еді. Қошылға қорады. Шүнке есімін өзгәрті ол заманда ең қуатты милләтшілік еді национализм. Кем болы орыс есімін, пауыз жай, орыс деп қарай бетін Барысқа. Айтырды. Сен серьезны ма дейді? Айтам әйе, Нұрия бейді. Но ол бік милли жанлы абзы еді. Оның бірінші қатын Әмина Бекшентаева шағиры, балалар шағирасы, екінші қатын Маржа еді. Соңында Мәскеуде оққанда, мен оларын ешқына қабыл етіп, өзінде қонақ этагатор келді, литературисті оққан заманда. Онысы екінші мәселе. Еуат, нәрсе еб язым еді? Нешек язым? Мен әйтен бар есінсіз. Мұна әмін сөйге 100% дүрісін сөйлеп. Сізді, нәрсе язамыз? Әйтен ойда. Мәйтен офынсыз. Мен как ракета выбрасываю вторую степень ракеты. Лафуйтыңыз. Керек мен оның оп. Чей сын? Халимов сын. Чия дочь? Фалянер дочь. Бұл шына келген. Біз бейтінші. Хатта фамилия біздің өзі біздің көбейді. Бүтін нерсе бұт алған. Әлі малы табу, пенсия келгәш, сейсәуетке келгәш, онда неграмотный секретарь, еще орыс болса, зачем такое имя, деп, оны 40 мәртәбе хаталы язып, соңынан почта нелерге көшіп, паспортларға көшіп, оннан Селим Зеновны, онда кім әйімі, Юрий Земелович Кимилыдинов деп те. Айка. Шуңа көрә жамағат, әйе, Айдар Халим, әйбәт бір болды. Бір кімге айтмадым мен?
Экзаменнер бітті, мен қайтып кеттім ауылға, Найма біле, біз Рим білен, ел сайын ауылға қайтып пішен шағыз, Амира біле. Пішен шағы, біздің пішен шағы, мен пішен шағы бойынша ауылының мұжықларын шетке құйы тұрған жегі тейді мұскәнді, ершақта. Аға. Хар қайттым да келем, менің ғаят бары, ұқырға келем бір 5-6 күн соңлап, соңлап келмесе, мен төгіл ол. Хар кірдім, общежитие, мотор, бірде 5-6 сентябрь, мотор қияшлы күн, кірдім коридорға, 25-ші болмай, менің бірінші қотты общежитиеде, хар ішім аштым, радиодан бұл қырат сағат 12-лер болған Қозан радиусынан, Қозан ұлтларына бора күзету, абзор. Ринат Тажиттин, менім достым, Россияның халық артисі, бұл қарсы аны білесіз, оқиды қыз. Қозан ұлтларында Айдар Халим деген яш шағырының фәлен-фәлен шиғырлары басылған. Қазір мен сізге шоның қылмақ жия қызлар деген шиғырын құмешіт тұрам. Мен тұрам дегенім ала дегенім. Аны киноға түшіп қазар шапылыр, әйімі. Мұқып, майтам не шеуға, нормально. Нормально, ебәді. Шуна кетті-кетті. Қазан ұлтлары ұрамына шықсам, Қазан ұлтлары Яжылар Союзына келем, Рауил Файзуллин, алшақта мен бірден бір едім. Шынки бір кімді бәрісі құрықты псевдоним аларға. Меннен сын бір 20 елдан сын алды Гарей Рахим, Григор Родионов қарашын. Рустам Менғалим алды бір 25 елдан сын. Рауль Фазуллин алмады. Радип Хаташ алды бір 25-30 елдан сын. Мен шылай бірінші болып үйрідім. Иват шу қадар милли өзімді тойдым мен айым есім алғаш. Төбәтей кейіп келсем, Марс Шабаев деген орыны жұмақта болсын, Марс Шабаев, нәсе, сен де милләтші болдым, мәлі. Төбәтей кейірге арамайды. Ол кашмар еді. Қазір бейді біз екенші заманда яшаймыз. Сөткей, өзіне көрі айық түсінде бар бейді енді. Бізге шлигіне білдірге керек, жойлап, ярый. Мұна шы шығырыз сізге, ұзақ сөйледім мен, сөз башын. Языкай бойларында туған яқ көзәлләрі біргәләп құлмақ жиялар ғыркілі өзәннәрі. Қызларымның бойсынынан күнләші тал нішкәбел, нішкәбел талдарға қонып хиске батқан юмшақ жел. Көздәрінде мұхаббәтнің шақматашы шатқысы, кімнәрге бәқіт кетірір бұ көздәрінің яқтысы. Орғылып аққан тұлымнар сіз таулар шешмәсі мә? Таулар қырыслығы мақтым қызларым іштәсіз мә? Аяқ асты абаға, абаға шығым қаға, абағаларға сарылып талыңына жыраға. Языкай ынтылып таққан су. Вай, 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 сеннен башқа күңілім яман су. Тоқтамай жиғыз құлмақ, тоқтама жыр тоқтама. Құлмақ болып итәклерге алқалы бәқіттама. Языкай бойы тау терек, вай, вай, вай. Күңілің яқын еткен яр керек. Тұйлар білен күрләп тұрақшыларын туған яғым. Татарым құя табынға қазылығын ашып алын. Мен қайтырмын күзерлерім тауларда күллер тұңғаш. Шүт-шүт етіп сайрар шушақ жүрегімде сандуғаш. Ежерім түгерек табын, аппақ шәліңі ябын. Ябынды аппақ шәліңді шәндәлләр болып қабын. Қабынсын шәндәлләр болып, езі өзәнләр, яшәсін тауларда өскен кәркәлі өзәнләр. Рәхмәт, жамат, тұрғыларыңыз бар. Біраз жалайды жалайды. Әйткен дегіз, ұқыдығыз журналистиканы. Барында, нентегіз, театр тұрында сөйлестегі. Сіз артист ма болып, ойнады жас қайды? Сізге артист болып, Галиаскар Камалов театрында ойнарға тиіші дегізсіз. А, рахмат туған. Дұрысты әлі. Рахмат. Мен театрына естен берді. Рахмат туған. Рахмат. Қызық, аларым. Дұрыс айтты, жамағат, бұйық қызықлы сұрау бұл, мен ана айтқандар бар, ләкен бұл мен қылану да түгіл, мен шулай мен, шулай татар шеткені я ұраждың деп айтым екенінде. Мені вапши ғыммен қазанда ұққанда, менің алдында үш не шынды келіп туды, үш дилем, кім бұлырға мені? Мен бек, мен ойнамадым сәқындада, мен яшедір ем, мен сәқындада ойнамадыр ем. Артист бұлырға ма? Онна мен бек яраттым фотоға түшір. Ол фото. Фотоға түшірге яраттым. Әйе, мен күнге шықсам бұл күшінің нешек, бұяқтан кәкірі болса, бұларақ, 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 бұна күнің өтәдірі бұл күшінің нешек түшірге, бұл жерінің түшірге. Әм менім қозанда, екінші, үшінші курста оқығанда, екітап құрызан персоналі фото выставкам болды. Әгер де мен фото бойынша кетсем, мен, конечно, бек сирек фото алған боларым бәлкі. Кім боларға? Язушы боларға ма, шоғыр боларға? Мен бұл айттым. Менің бар еді бек күшті аппаратуры,
Бүтін фотоаппаратурыны екі шымаданға түйеп, мен итіп тапшырдым тіге саталар бітәні, чего талар кебіт? Комиссион. Комиссион етіп тапшырдым, іш сұзғанда іштен кәбі, іштен кәбі сатып еттім. Құтылдым бірсіннен. Екінші әйімі артислыққа бармадым енді, әм шиғырдан кетерге болды. Мұны әсін сұрауыңызға. Рахмет туған. Тағы бар мұ сұрау? Ойдар абын, сіз Топалғол жер газетінде сіздің бек шындай статьялар шығып тұрды. Нәшқыларының бірсе Құхат Кирилл Апатсен. Нәшқыларға сізге жауап болып, іс кеткес Құхат еді. Бұл мені бітті тірендірді, мен елмадым ану қығач. Чынки сіз шушы Құхатта татар халқының 500 бойы, 500 ел бойы Россия империя тарафынан изеліп, шынды қалға жеткерілуін, тілі бітуін, мәктерлері бітуін, дининнен бас кешуін, барсында бәйне-бәйне язып, оларың бік зор қайыбы барлығын, һәм шушы Кирилл Потокайны РПЦ жетекшісі боларақ, бүтін қалық алында қалқы өттенеге тегішілеген ескерткен едігіз. Мінәу сізге шушы қатыңызға жауап болды, мінәп шумына бік қызықлы. Рахмет сіңім, айы. Мі жауап болмады, ну, хитап оңарда бар. Өзінде. Өзінде бар. Мен жібердім оларға, өдемлені бірін 5 кітап жібердім. Хәм өзіміздің қой бір қазіреттерге де жібердім. Хатта олардан да ел. Қазіреттер бейді біздің культурный. Олар шул қадар толерантный. Оларының толерантлығы милетіні яқламау, оларының ихни толерантныз. Милетіні яқламау, ол толерант. Яғни терпеймін. Не қадар бізден үстен күлшелер, шоу қадар толерант бұлар. Мені қадірлі милеттешілер, сізге барығызға да бек зор яқымайды. Сіз әр біріңіз өзігіздің шәксі вақытығызына қызғанмайша, бүгінге кешеге келі өз үшін бек зор яқымайды. Сіздің арада бек көп шындай сәләтлі кішілер. Қайсыларыңыз шигір яза, қайшыларыңыз нендер фәнни қызметлер шығары. Әр біріңіз ойлана біздің татар халқының, милет халқының жазмышы турында. Әміне бүгінге чекушында Айдар әфенді атап өтті. Не үшін біздің милет шындай қойл кәттішті? Біз біте барабыз бітті ол. Екінші ақтан, біздің татар халқында шының қойлік бай милли мирас. Міне енді алары сонды қат ұтырсаң, онда бәлкі біне шушы бүлмет. Тұрып қала, алайы тұрып қала. Бұл бүлмет шыплап тұлған бұлар еді. Еш ол вақытта біз өзіміздің тіліміздің қадірін білмейміз. Жырларымыздың, әкиетлерімізнің, мәкәлдерімізнің, әр түрлі риваятларының біз аларына нишеттіріп, Нендейдер біз кәр вақыт жаңы нәрсеге табынабыз. Міне бізге күн батыштан қазір жаңы деге мәдени нәрселер кертілі. Онда нәрсегіне егінде кеші оңышлы болырға дейш, кеші үзінде шанырға дейш, ол күйген мақсатына ерішілге дейш. Аның үшін нешлерге келеге сіз бізге ұқырға деп, олар чақырып ерелер, бүтін интернет тұлған, яшлеріне жиялар-жияларда, оларға тәр түрлі лекциялар ұқылар, әм ақырынғын оларға лингвистический программирование деп атала. Өздері тілеген нәрселер кетелер. Бұл нәрсе кешені переформатирование деп атала. Біздің татар халқыда шушы ағымы құшыл, біздің ұланнар, балалар, яңы халық формалаша. Мен шындай біздің Россияда, мен шындай нәрсе бар қазіргі сұрақында. Не үшін шындай нәрсе барасың? Не үшін бұл ағымға біздің татарларың, біздің балаларымыз да құшыла. Шындай ұшырақлар бар. Әдегіз біргелешіп ойлашық әлі. Ең бірінші сәбәп, біз өзіміздің мәдәни, милли мирасымызға битараф болуында. Міне Татарстанның алы. Татарстан біздің туған бишігіміз. Мұны біздің хәрбіріміз білі. Әгер сіз ауылар бойлап жүрсегіз, біздің татар ауылларында хәрбірінде қырт еткен мәдәни бинамыз бар, клублар. Олар бұрын клублар ескі оғаштан еді. Олардың қазір шәпләп енді бір 20-30 жыл елек таштан кепештен матур етіліп ясадылар. Онда затлы, нәшінде пәрделер әлінген, матур шәмделер әлініп тұра. Кәрбір клубта ішілі, оның жетекшесі, мәдәні жетекші, әйбіт. Ә клублар ішілемі өзі? Біздің қазан толы шағырлар, жазучылар, мені Азияр Қалим біләді болады. Біздің жазучылар ұйшмасында бір 300-ләп жазучы шағыр әгізе болып тұра. Ә біздің ауылар даттынлық, шымлық. Неге үшін біз шындай қал кәттіштік? Біздің қазір ауылларымызда іш мәселесінде оларың жерлерін тараттылар да тігі яғы үзгәртіп кіру заманларынан сын мәне бұл яғы нендеді қағидайлар келгес. Бұлалар тағында көпілеп яққа кете башады, ауылда кете алмаған қалғанлары, шоға әкірмені яшап әті, олар
китапта окымый, газетті алдырмый, клубларға да чыкмый. Нечен біздің клублар ішлемі, нечен онда, нәрсе үшін оқшалалар біздің ондағы клуб жетекшілер, нечен олар жазушыларыны көрмейлер, нечен олар ішетмейлер олардың сөзлерін. Мен шушы сұрауны мен сізге берем, одарам. Ну, бұл сұрау да түгілді, бұл сұрау түгіл, бұл енді біздің тіпті 5 ғасырлық талаптар қатты. Бұл сұрауына түгіл. Бұл программа, ау. Неге? Айдарам, ғафу етігіз. Нечен бұл программа? Біздің бітанда министрлік бар, онда бар кешелер, мәдени министрлігі. Сіңілім, жер езінде татарына еңнақ жаратмаған ұрын бар, о қазан кіремі. Шушы жағы Әбет көліңіз кәттірген керек жылайды. Татарстан хүкіметінде татар тілін білген кішілер. Хүкіметінде. Онда татар тілін білген кіші ең? Менде дәр Сингапур, мәлінен дегенде... Бар анда бір-екі кіші. Мен әбет қоян башлана. Башлана. 25 жыл бойы біз күрешкен деген болып, бабайларының башына, өлген бабайларының башына таш қоя алмадық. Но Свияжскім дүзіміз. Әлі Бұлғарда, Алла берсе, пиво зауыды түзейшек біз. Хәм мен әгеліңі сұрау. Хәм, хәм іші онда, бүтін дүнияның мұншаларын үшейшек біз. Жер езінен сібірліп келген туристларының бүтін шерлі шырақларын еуіп, біз, Алла берсе, бүтін милләтлер үшін мұншалар ашырға тиеш біз Бұлғарда, бүйік Бұлғарда. Шәймейіп шул турда әбебілетті көптен тұ Яра, пожалуйста. Яра. Вот у нас без майских татарлары, да? Без майских татаров, Казан, да, другие татары. Мы одно племя татарское, да? Но проблемы татар Казани и татар Москвы совершенно разные. Мы судим с одной точки зрения, а живем в разной среде. Вот мне каждый день сталкиваюсь, мне приходится бороться с системой. Вот я все, каждый о своем наболевшем. Вот у меня внучки учатся в школе. В музыкальной школе, там везде. И теперь каждый день вот, внедряют, постепенно переформатируют, внедряют православие и да. культуру. Каждый день. Я, почему? Я хожу ко всем преподавателям. Пока еще преподаватели, они выросли в советской системе. Ну да, у них еще относительно... Они понимают, они говорят, да, мы понимаем, но каждый день рождаются новые проблемы. Да. А меня это внучки, они, ну, сюлебис, да, сюлебис, а с нами говорим много чего. И очень впечатлительно. Когда встречаются с этим в школе, они прям входят в ступор. Ну, конечно. Говорят, ну, как нам, ну, что, почему нас называют поганый татар? Вот сейчас совсем недавно, очень хороший преподаватель в Гнесинке. Старшие учатся в хоре, в старшем хоре поет, они призеры, везде ездят на все фестивали. Вот в прошлом году я отстояла, она одну песню про Иисуса Христа не пела. Я говорю, Елена Викторовна, вы понимаете, она не может петь. Но она говорит, ну ладно, пускай она песню эту не поет. Да? А в этом году вся программа. Она уже сама звонит нам и говорит, вы понимаете, какое дело? Я не могу изменить программу. Фестивали в основном православные. Они охрачиваются церковью. И сейчас это приветствуется. Я не могу изменить репертуар из-за одного ребенка. Да. И я говорю, ну тогда извините, мы не будем ходить да, на старший конечно, хор. Да. Мы не будем на старший хор ходить. На рисование рисуют опять храмы, только церковь. Мы не будем туда ходить. Мы же ущемлены, и дети наши ущемлены, будущего нет. Но я не могу одна бороться с системой. Шулай, дорогие. Ну хорошо, один преподаватель меня поймет, да, потому что в советское время рос. Там все-таки атеистическая была культура, ну, так вот было. А там вообще не понимают, или меня отругают, или что-то такое. Вот, и я не знаю, как здесь бороться. Я, например, как обычный обыватель татарин, на что рассчитывала? Я рассчитывала Татарстан, да. Ну, имея даже маленькую суверенность, маленькую в культуре эту. Но может когда-то встать и заявить, ну, вы же наступаете на нашу дух и культуру, да? Ведь нам вроде дают равные права в чем? Мы можем прыгать, бегать, ну, да. развивать тело, но не дух. Ну да. Как только вопрос касается души духа, языка, все. Все, все, мы никто, мы никто. Во мне тоже в советское время был внедрен имперский дух, мы росли в... В хорошем государстве. Там были изъяны, тоже нас дискриминировали, как не могу сейчас. А теперь только узкое православие. А имперский дух там остался. Я тоже хочу не чувствовать себя дискриминированной в любой ситуации. Меня это, ну, нервирует, так скажем. Я понимаю. Я считаю, почему надо считать человека второго сорта? Я понимаю, здесь, где там я выступаю, обязательно бывает ихний человек.
Пусть их не человек скажет органам, что вот так нельзя. Конечно, Татарстан должен многое сделать в этом вопросе, и Татарстан мог бы, но мы пока... И, знаете, не хватает частных инициатив, я бы сказал. Вот, ведь какой-то представитель какого-то народа садится ведь у Московского Кремля в одиночный пикет с таким требованием. Вот нашего нет. Вот трое там что-то там делают, вот нашего нет. Мы только говорим, у нас нет... Я это по себе почувствовал. Вот я 3 раза держал одиночные голодовки по 10 дней. Особенно Уфадағы. Вы по-татарски понимаете, да? Уфадағы очень биг хатерде қалған. Ага, палатка терасы, октябрь, қор яуа, яңғыр яуа. Бір түркін басшылар, қатындар, олар бек агрессивный. Мен басып тұрам, келіп шықтылар да. Бына хиңа театр, бына хиңа журналды биштиндер менен бизге. Олар бишау гына, их 5. А меня окружили почти 5000 татар. Олар тұралар. Башлар кеткене, ол бізге де театр керегінде ол. Шуларыны по-настоящему бұрып алып, куып жіберге жігітлеріміз біздің, йоқ, қатындарымыз йоқ. Біз қызғанышқа қаршы, ол мұсылманлықтан келмей, ол мұсылманлықның исламны догмы етіп, өзіміздің шындай мискен халге кірді. Мискен хал. Өзіміздің өзіміз йоқтай алмаймыз. Міне үш нәрсе кейде. Қазір автобустарда шыннап та мен сізді бик оңлайым. Балаларының бала талант, татар баласы талант біле келген, оның бітайымы ғайыбы йоқ. Не, шул мәктепте сортлар тудыру үшін біргіне елде де бұл қадар мұнамен Америкада болым дедім айым. 60 тілде білім олылар. 60 тілде тілегіңіне болсын. Бір нендей проблемы йоқ. Бізді, әйтсем де әйтейм жамағат, нәрсе Исан Соқыдай Тәлі сақласын, Исімдерін айтмейм. Біздің милләтіне яқындағы 20 жылда бітіру үшін мақсус ұйышма, секторты. Ол шул қадар ұсташлы, ол шул қадар хәтті Татарстан деген поездіні алып ташлы. Музыкасын, совет армиясы маршын шушы сәйдәш үшін трибунысынан түшіп 45-ші елғы парадта Ворошилов сәйдәшіпке 6 сағат бөлек еткен шушы маршыны да отменили. Не қадар шовинизм шеш қатырмады. Марш славянки керек. Понимаете? Нам кенгіне болса, пожалуйста. Которую, как сказали Снега, они говорили, мы поднимали население на высокую планку нашего уровня, а не опускались до низа. Вот очень редко бывают встречи на таком высоком уровне. Но я хотела вот о чем сказать. Вот и тот писатель, и поэт выступали, и мы все время говорили, все время вот удары по достоинству. Ну, понятно, конечно. Да, да. Я понимаю, чьих соображений. Но вот часто мы собираемся... что называется, на кухне, и в нашем обсуждении все время, ну где же наши достойные татары? Где же вот общее чувство татарского достоинства? Вот каждый из нас это чувство потерял настолько, что мы только шушу-мушу, и дальше ничего нету. Дерус, правильно. Нету смелости, подхалимаш, ну и прочее. Огромное здание, огромная Москва, огромное количество татар, Татарстан, прочее. А достойных людей, единицы, ну, как в исламе, так в дипломатии, так в экономике, так в том, в
чем мы должны восстановиться. Мы не восстановимся, пока не придут, или из нас не выйдут, или мы не родим, или мы не подумаем достойных людей, которых мы можем уважать. Любое наше начинание, программы создают, темы создают, пошло-пошло, и сломалось. Да. Фестиваль, конкурс, все что угодно, все сломалось. И все время упирается. И так далее. Вот эта точка, когда каждый из нас, и самое главное, вот тот, кто из нас вышел и будет что-то возглавлять и вести, вот уровень его достоинства и авторитета, вот возможно это или нет? Я думаю, это возможно. Татар милләтендә большая потенция. Татар милләтендә акыллы балалар, акыллы кызлар, акыллы җигитләр без үсеп киләбезнең. Әмма ләкин аларга үрнәк бирүче, аларга премьер бирүче кешеләр без күп түгел. Менә шу тренд пока не появится, без не переформатируемся борющуюся нацию. Безгә менә шушыннан гына да әйтик. Почему бы структурный ход язык на шуна? Хай мне кул хуяб зигрмляб кшига. Кто-то берется обязательно кремлевская администрация и тип бере. Оно и своим коватлап тро. Каждый раз повторяет, чтобы следить за ходом письма. Мне шунды узибзгада методы борьбы нам не хватает. Альбетте, вы полностью ответ того сезнен. Сез хуяс такие глобальные проблемы, которые мне по этому не решить. Как не решить? По этому решают. И вот, конечно, если был бы Арякчеев, там его близкий друг, и Николай I мне бы дал миллион золота. Но он мне не дает. Если бы мне сыз, меня берсягиз хотя бы 100 миллион, мин азрек сынышим кюреш алган был. Меничек, 100 миллион хотя бы. Хотя бы, давайте мне. Китап, на келеп карамы деп айттым, какой оңарда 100 миллион? Ашып карамы китапны. Олма шулай бит, ол бит курка китапта. И вот, агар да менде 100 миллион болса, мен башлаган болар идем с издания одной газеты хотя бы 100 тысяч на татарском русском языках. Ул бұрыйды шындай газеты, кім ұққандыр мен шығарған журналына, орғамақ деген журналына. Мұнда бардыр бір-екі кіші. Мы создали лучший журнал орғамақ. Заманасында. Но мен Шаймиевны Татарстан қарсысына бір аяғы Шабатада, екінші аяғы Шитікте ұтыртып шығардым да, шының үшін я был уволен с поста. Шылай тіріп мұна... Біз шушынды журнал, мен шығарған бұларым газет на татарском русском языках. Я бил бы татарский народ справа-слева. 10 лет. Он елдан сын, шушы қадар татарны қинағаннан сынғына татарны мен, қоралы, менің білән, шумды хәл болған екен деп ойны талған бұларым бәлкей. Через 10 лет, но не раньше, он настолько ошумлен. А мужчимлен, и настолько очумелый халда. Хэм очкан бларим независимо телевидение. Бу телевидение вообще корамаска керек. Бу ящикны корамаска керек. Корамасагызда бир нерсе югалтмайсыз. Кто еще не вернулся к религии, возвращаясь к религии. В самом высоком смысле этого слова. Ол тынышлык бире. Иман бире. Балаңа үрнәк бире. Мен барысында бире, сұрый білірек керек. Бізге диннен башқа бір қай шыға алмайыз. Гәрше біздің әпет татарының инданың тәңіріші үшін күрешкен, бұлғарсы үшін күрешкен, біз енді бұта алмыша тұра алмайыз. Татар деген сол күресің ойында, ну, яры, жәмәғат тағын сұрау алыса берірсіз, мен сізге бір бик яқшы шиғыр оқыр үшін, ол өзің шағыр есәпілемей, ләкен ол шағыр, һәм yazışı, şağır, min xərsizge Nur Muhammed Hüseyinovka 30 yıllık yazılgan bir şiğirin hukukunu utunlar idim. Bu neler de bakalım? Filip Bisütti, Başkırtistan'da bizne Meskev kuşluğu bu işe 1 milyon, no anda 9 yıl mönne Başkırt gibi yazılga kuşuldu. Bizge şimdi dokumentar kere bilek geçtim. Muhammed. Şok tıkına kürüyüş buldum. No, Başkırtlar bizim tuğanlarımız,
Әмі шулық, мені Ойдар Халимның жазған китабы бар. Бұза-бұза паспортына көбейтәбіз башқыртына. Бұза-бұза паспортына көбейтәбіз башқыртына деген китабы шықты. Әм шул уақытта мен тоже шуында шығыр туды. Өзі біздің тотарлар құлы білен ауылларыны, сылы ауылларыны башқырт деп яздылар, ондакі башқа кіші деп яздылар, чтобы тотарының соңын кәметір ішін. Мені шул уақытта ашуланып язған қат бұл, шынки бұры ол біздің татем белгісі, ол бүтін түркі халықлардың татем белгісі, әйбет. Ол бұрылар жары деп атала. Біз бұрылар бік аз қалдық жерде. Әтлер бүгін бізден көп шақты. Хұжалылар семіз, алар хайбәт яши, бұрыларыны бәлә сағалай. Біз бұрылар қойшандыр бейік көптен әтлер білен қардаш болған біз. Ойрым ғұртлар әтлер болып кеткен, біз бұрылар болып қалған біз. Біз бұрылар әмі орабызда әттен туған мутант туғаннар, құжа қорашыннан құрылып тәмәм, қардаш бұрыларын бұғаннар, біз бұрылар, біз бек аз қалдық жерде, бізні қардаш әттілер үзгәлі, қанунсыз ау құрған құжалары прицел ярығыннан соғалы, біз бұрылар ғайыплығыз, бары бұры болып қала келгенге. Құжа қорашыннан құрып меше, әт бәқітінен бұрын шегенге. Біз бұрылар бек аз, тек тумадық құйрық бұлғар үшін дүнияға. Өз балтырын шейнәп, үзіп кете, әгер бұғау бізіп үзілмесе бұрылар. Сүйін құрдаш, мойлы шиек шоу, бұғазымны шимас ақырысы, әмі қияметті менім сүйек бұғазыңа келер арқылы. Рахмет.